Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Еліміздің ондаған ауылын жайпап өткен топан су Қарағанды өңіріне де жетті. Арнасынан асқан Сабыр Қожа өзенінің суы бір түннің ішінде Николаевка ауылындағы 20-дан астам баспанаға кірген. Абай аудандық ауруханасы өткен жылдан бастап сандық технологиямен жұмыс атқарады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы 2014 жылы кешенді медициналық ақпараттық жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізген. Қазақстан тарихында тұңғыш рет қарағандылықтар спорттық акробатикадан әлем чемпион атанды. Бельгияда өткен жастар арасындағы бәсекеде жерлестеріміз Никита Амоскин мен Анастасия Долганюк алтын медальмен оралды. Еліміздің ондаған ауылын жайпап өткен топан су Қарағанды өңіріне де жетті. Арнасынан асқан Сабыр Қожа өзенінің суы бір түннің ішінде Николаевка ауылындағы 20-дан астам баспанаға кірген. Жиһаздары жарамсыз күйге айналған жұрттың сөзінше табиғат апатынан мал шығыны да бар көрінеді. Дегенмен бұл туралы шенеуніктердің біреуі де әлі білмейтін сыңайлы. Үш жылдан бері топан судан көз ашпаған Николаевка ауылының 600-ден астам тұрғыны жандарын шүберекке түйіп отыр. Өйткені жұрт үйімізге су кіргенде көмектеспеген шенеуніктерден енді қайран болатынына күдігіміз бар дейді. Сөздерінше баспанаға белуардан келетін су кіргенше қимылдамаған атқамінерлер тіпті халықты эвакуациялауға да асықпаған екен. Ол аздай судың келе жатқанын ауылдықтар балаларынан естіпті. Балалар айтқанша болған жоқ. Су келе жатыр деді біз. Жүгіріп кім не алды, документы анауына. Арнасынан асқан Сабыр Қожа өзенінің суы ауылдың шетіндегі үйлерді небәрі 20 минуттың ішінде шайған. Баспанаға кірген судың 50 сантиметрге дейін көтерілгенін мына іздерден де байқауға болады. Абыр-сабырға түскен жұрт лап берген судан шығамыз деп дүние мүлкілерімен құжаттарын қойып өздерінің әрең шыққандарын айтады. Жоқ, бір неде ескерту болмаған. Шул су келгендегі азванданылар үйден. Ауылда 20 баспананың су астына кеткені белгілі. Сондай ақмал шығыны бар деген бейресми мәлімет бар. Дегенмен атқамінерлер ол ақпаратты жоққа шығарады. Өйткені малдарынан айырылды деген тұрғындар әкімдікке әлі жүгінбепті. Ал топан суға тосқауыл боламыз деп түнгі кезекшілікке дейін шықса да, шенеуніктер биылғы тасқынның тосыннан келгенін айтады. Пришел по реке. Біз болады деп ойлаған жоқпыз. Су кенеттен келді. Әйтпесе біз тасқынға дайын болдық. Түнгі кезекшілікке де шығып отырдық. Шенеуніктер құрылған арнайы комиссия мүшелері тасқын судан келген шығынды анықтайды дейді. Ал әзірге тұрғындарға бірнеше күн бойы судың бетінде қалқыған жиһаздарын өз күштерімен кептіруден өзге амалы жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда аймақтың әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы шығарылды. Ағымдағы жылдың 1-90-да қызметтің барлық көрсеткіштері бойынша 10 өсім қамтамасыз етілген. Бұл жайында аппарат жиында экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы мәлімдеді. Жылдың 1-90 қорытындысы бойынша Қарағанды облысында тұрақты өсу қарқыны сақталған. Сондай-ақ дамудың барлық көрсеткіштері бойынша 10 өсім қамтамасыз етілді. Бұл туралы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы жиын барысында мәлімдеді. Әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы бойынша 10 өсім қамтамасыз етілді және қызметтің барлық көрсеткіші 5,5%-ға өсті. Жылдың 1-90-да қорытынды бойынша өнеркәсіп 5%, ауыл шаруашылық 5,4%, құрылыс 29,1%-ға өскен. Сауда көлемі 6,5%-ға, көлік қызметтері 6,1%-ға өсті. Ал өсу қарқыны өнеркәсіп саласына 12%-дан астам деңгейге жеткен. Жалпы тұрақты көрсеткішке қарамастан облыстың бірқатар өңірлерінде азық түлік өнімдерін өндіруде төмендеу байқалады. 2017 жылы азық түлік өндірісінің көлемі 5 аймақта 39,1%-ға түсті. Өсу көлемі Абай, Асакаровка, Шет және Нұраудандарында, ал төмендеу көлемі Ұлытау, Бұқар Жырау, Ақтоғай және Сәтбаев қалаларында байқалады. Облыс әкімі біршама кемшіліктерге назар аударды. Ерлан Қоршанов кейбір өңірлерде туризмді дамыту керек екенін атап өтті. Үлкен біз туристік дамыту туризмді сол бойынша жұмыстар жасаймыз деген өңір ғой. Сол туризмді дамыту арқылы құрылысты да инвестицияны да көтеруіміз қажет.
соған бір белсенді бір ұсыныстар, немесе бір белсенді жұмысты біз әзірше көрмей отырмыз. Сіздің тарапыңыздан да. Сондай-ақ кездесу барысында өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуының оң динамикасы бюджетке түсетін кірістердің өсуіне ықпал еткен жайында атап өтілді. 1-90-да облыстық қазынашылық 41,5 миллиард теңгеге ұлғайып, жоспарланған көлемнен асып түскен. Бұл барлық әлеуметтік міндеттемелерді орындауға мүмкіндік берді. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әлемдегі ең озық ағылшын тіліндегі қоғамдық гуманитарлық 100 кітап қазақ тіліне аударылып басылады. Оның ішінде 18 кітап жарық көрді. Аударма бюросында осына оқулықтарды аударуға ағылшын тілін білетін ғалымдар мен кәсіби мамандар бекітілген. Осы жолы шыққан сериясында экономика, философия, әлеуметтану, тіл білімі саласы сияқты түрлі ғылыми материалдар қамтылды. Ғалымдардың айтуынша, жастарды заман талабына сай тәрбиелеуде бұл оқулықтардың маңызы зор. Себебі басылған материалдар әлемде кең тарап, үш рет ағылшын тілінде жарық көрген болуы тиіс. Және деректерді түпнұсқадан аударушы ғалымдар да ағылшын тілін білуі керек. Ғылыми терминдер түпнұсқадан тікелей қазақ тілінің заңдылығына сай аударылғандықтан терминология саласында да жақсы жаңалықтар күтілуде. Әрбір аударылған оқулыққа жаңа жеке комиссия құрылып, олар әрбір осы ғылыми оқулықтардың мазмұнына, ғылымилығына, өміршеңдігіне, қоғамдық қажеттілігіне бір сөзбен айтқан кезде практикалық және теориялық маңыздылығына назар қалып отырдым. Аударылған кітаптардың әрқайсысы 10,000 данамен басылып, оқу орындарына таратылады. Оған қоса 2018-2019 оқу жылындағы университеттердің бағдарламасына енгізіледі. Сондай-ақ оқулықтардың электронды нұсқасы мен бейне дәрістер де дайындалады. Бұл жолғы шыққан сериясында экономика, философия, әлеуметтану, антропология, психология, тіл біліміне қатысты ғылыми материалдар жарияланған. Осы кітаптардың қазақшаға аударылуы біз үшін, жастар үшін, жалпы студенттер үшін өте үлкен мүмкіндік және де маңыздылығы өте жоғары. Себебі біздің жан-жақты дамуымыз үшін, басқа озық елдермен тереземіз тең болу үшін бұл оң ықпалын тигізеді деген ойдамын. Сәуірдің 12-сі елбасының қатысуымен 100 кітаптың алғашқы шыққан сериясының тұсаукесері өткізілді. Бұл оқулықтарды аударуға үлкен оқу орындарының ұстаздары атсалысқан. Болашақта қарағандылық ғалымдар да қатысады деп жоспарлануда. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Абай аудандық ауруханасы өткен жылдан бастап сандық технологиямен жұмыс атқарады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы 2014 жылы кешенді медициналық ақпараттық жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізген. Жаңа жүйе өңірдегі аудан қалаларда да жалғасуда. Енді аудандық аурухана қызметкерлері де қағазбастылықтан арылып жаңа жобаны игеруде. Абай аудандық медицина мамандары үнемі шетелде, елімізде, облыста білімін жетілдіріп отырады, компьютерлік білімдерінде толықтырады. Сондай-ақ тұрғындарға да медициналық сандық технологияны қолдану жүйесі үйретіледі. Сандық технологияның тиімділігі негізінен уақыт үнемдейді. Халықтың көпшілігі кезекте сарылып күтпей, Дамумет мобильді қосымшасы арқылы тіркеледі, диагноз анықталады. Сондай-ақ науқастың диагнозы, сараптама нәтижесі және әр дәрігердің емдік шараларды қолдану кеңестері электронды базада сақталады. Науқас жөнінде барлық әлеметті медицина мамандары бөлмесінде отырып компьютерден көре салады. Бұрын тұратынсың очередьте, пока карточкам толтырады, анализ алады. А қазір бәрі электроника. Неге компьютерге түсіреді бәрін. Лезді. Мен келдім приемнан сразу, приемный покойға, приемный покойдан мында көтерді. Ауылдан компьютерге түсіреді, сосын мында компьютерге, компьютер осында. Қазір бұрынғыда емес бәлінсі тамаша. Ауруханада жедел жәрдеммен келген емделушілер де ауыр науқастарды емдеу шаралары да толық заманауи құрылғылармен жүргізіледі. Сонымен қатар осынау медицина мекемесінде әлеуметтік дәріхана да бар. Онда министрлік бекіткен тізім бойынша дәрілік препараттар ауырған жандарға тегін беріледі. 71 орындық ауруханада жылына шамамен 2500-дей науқас емделеді. Кешенді медициналық ақпараттық жүйесін емделушілер де жоғары бағалайды. Айтуынша бұрынғыдай қағаз толтырып әуре болмайды. Науқастар келген күннен бастап электронды базаға тіркеледі. Мамандардың жаңағы узкий специалистер деп айтамыз. Біздің мамандардың әртүрлі сала мамандарының консультациялары да осы жерде көрініп тұрады. Олардың барлығы автоматты түрде жаңағы шығару эпикризіна барлығы формулироваться деп береді. Ол жерде бізге оңай нәрсе, ең
шығару эпикризм біз особо жазбаймыз. Өткен жылы облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, Абай аудандық медицина мекемесіне жөндеу жұмыстар жүргізілген және медициналық жаңа құрал жабдықтар алынды. Модернизациялық жұмыстар биылда жалғаспақ, алайда аурухана басшылығы өткір мәселелердің барлығын да жоққа шығармайды. Атап айтқанда елді мекендерде ғаламтор жоқ және орта деңгейдегі мамандар жетіспейді. Дәрігерлердің айлығы төмен. Сондықтан бүгінде ауылдық жерлерде зейнет жасындағы мамандар еңбек етуде. Аудандық аурухананың өзінде мамандар өз саласын меңгеріп алған соң үлкен қалаларға кетіп қалады екен. Кадр жетіспеушілігін басқарма мен және жергілікті әкімдікпен келісе отырып шешеміз, дейді аурухана басшысы. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нөмір 102-ші мектеп қабырғасында физика және математика пәндерінен интеллектуал 2018 турнирі өтті. Білім додасына қаламыздағы мектеп оқушылары қатысты. 100-ден жүйрік болып суырылып шыққандар 2-ші кезеңге жолдама алды. 6-шы сынып оқушысы Барков Максим өзінің сыныптастармен бірге интеллектуал 2018 турниріне алғаш рет қатысты. Жеткіншектің білімге деген ынтасымен құштарлығы зор. Жұмыла көтерген жүк жеңіл болғандықтан бірлесе топ болып жұмыс жасағанның арқасында жеңіс біздің қанжығамызда болды, дейді Максим. Команда юридиты очень хорошо подготовилась. Біздің тобымыз бұл турнирге жақсы дайындалды. Дегенмен жеңіс біздікі болады деп күтпеген едік. Біздің ауыз біршілігіміз бен татулығымыздың арқасында бас жүлдені ұтып алдық. Біздің топта тек бір адам ғана емес, бәрі бірлесіп еңбек етті. Физика, математика пәнінен өткен интеллектуалды турнирге қаламыздағы мектептердің 5-8 сынып оқушылары қатысты. Іріктеуден сүрінбей өткен топтар 2-ші кезеңге жолдама алды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мектеп оқушыларының бойында бәсекеге қабілеттілік пен ізденімпаздықты дамыту үшін мұндай жарыстар жиі өткізіліп отырады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, өз сөзінде айтқандай, ұлттық интеллектінің дінін құру қажет. Халықаралық бәсекеге түсе алатын эрудициялы адам керек. Олай болса, қаламыздың мектептеріне бәсекеге қабілетті, білімді, білікті, дарынды, интеллектуалды, ұлтжанды оқушыларды тәрбиелеу мақсатында Қарағанды қаласының білім бөлімін ұйымдастырумен физика, математика, интеллектуал 2018 турнирі өткізілуде. Интеллектуалды турнир барысында әр оқушы өзін жеке қырынан да топтық жұмыста да көрсете алды. Сайыстың әр бөліміне шектеулі уақыт беріліп отырды. Алғашқы аймақтық кезеңнен 10 команда сүрінбей өтті. Ал жеңімпаздар мен жүлдегерлер естелік сыйлықтармен, мадақтама қағаздармен марапатталды. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қазақстан тарихында тұңғыш рет қарағандылықтар спорттық акробатикадан әлем чемпионы атанды. Бельгияда өткен жастар арасындағы бәсекеде жерлестеріміз Никита Амоскин мен Анастасия Долганюк алтын медальдармен оралды. Осыған орай Қарағанды облысының дене шынықтыру және спорт басқармасында баспасөз мәслихаты өтті. Ел мерейін асқақтатқан қос спортшыларымыз өздерінің әсерлерімен бөлісті. Thank you.
Бельгияда өткен халықаралық турнир алаңында спорттық акробатиканы небір амалдарын жұптасып, шебер орындап жатқан Никита Москин мен Анастасия Долганюк. Әділғазылардың көңілінен шыққан акробатшылар 29-250 балл жинап, бірінші орынға көтерілді. Сөйтіп 13-19 жас арасындағы бәсекеде жерлестеріміз әлем чемпион атанды. Никита мен Анастасия спорттық акробатикамен айналысып жүргендеріне 10 жыл болыпты. Олар осы уақыт ішінде көп жетістікке жеткен. 2013 жылы Польшада өткен халықаралық турнирдің гран-при егерлері, 2014 жылы ТМД елінде бірінші орын алған, ал 2015 жылы Азия чемпионатының алтын жүлдегерлері. Әлем чемпионатының алтын медальді қанжығаларына байлаған қосшып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Үш композиция бойынша өнер көрсеттік. Және үшеуінде жоғары деңгейде алып шықтық. Біз алдымызға тапсырма қойдық, яғни әлем чемпионатына бар барынша өнерімізді көрсету болды. Және ол қолымыздан келді. Да, у нас дальше большие цели. Алда жоспарларымыз өте көп. Осымен тоқтап қалмаймыз. Әлі де халықаралық турнир, әлем чемпионаты және әлемдік ойындарға қатысып жүлделі боламыз деген үміттеміз. Бізге бұл спорт түрі өте қатты ұнайды және өте әдемі спорттың бірі. Сондай-ақ бізді қолдаған жанкүйерлерімізге, бізді дайындаған жаттықтырушыларымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Халықаралық турнирде жүлде үшін барлығы 453 акробат бақтарын сынаған, сондай-ақ ел намысын Қарағанды облысынан тағы 15 спортшы қорғаған. 12-18 жас арасындағы сайыста 6-шы орыннан көрінген Роман Лукин мен Алеся Кравченкованың да мерейі үстем болыпты. Байрақты бәсекеде бапкердің үмітін абыроймен ақтаған спортшылардың алдағы жарыстарға деген сенім арта түсті. Бірімен 15 сәуір аралығында Бельгияның Антверпен қаласында өткен халықаралық турнирда біздің спортшыларымыз өте жақсы өнер көрсетті. Қарағанды облысынан 6 құрама барған болатын. 13-19 санат бойынша Никита мен Анастасия әлем чемпионы атанды. Қойылған тапсырманы жоғары деңгейде алып шықты, және артқан үмітімізді ақтап шықты. Бұл Қазақстан үшін тұңғыш алтын медаль. Гимнастика федерациясына 4 спорт түрі кіреді. Олар гимнастика, ритмдік гимнастика, спорттық акробатика және батуттан секіру. Қарағанды облысының гимнастика федерациясының президенті Юлия Бадина федерация атынан жеңімпаздар мен жаттықтырушыларға гүл мен ақшалай сыйлық табыс етті. Оның айтуынша бұл өте жақсы жетістік. Қазақстан тарихында бұндай жетістік ешқашан болған емес. Біздің балаларымыз жарады. Біз оларды бірнеше жыл бойы бақылап келеміз және жақсы нәтиже беретін әрдайым білетінбіз. Бізде талантты спортшылар өте көп. Сондықтан менің ойымша бұл біздің соңғы жеңістеріміз емес. Ел намысын абыроймен қорғаған қарағандылық спортшыларымыз енді қарашайында өтетін Баку қаласындағы әлем кубогына қызу дайындалуда. Ал келесі әлем чемпионаты Женевада өтеді деп жоспарлануда. Жерлестерімізді бізде шын жүректен құттықтаймыз және алдағы жарыстарға тек сәттілік тілейміз. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда қоян-қолтық ұрыстың республикалық турнир өтті. Дербіс Әлі Батырды еске алу мақсатында ұйымдастырылған додаға елімізден жұмылдырылған 28 команда қатысты. Жалпы жүлде қоры 800 мың теңгені құрайтын жарыс қандай деңгейде өткені және қай команданың бірінші орын алғаны жайлы арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы баяндайды. Дербісалы Айда Болулы қазақ халқының жаужүрек батыры. Сарым елінен шыққан батыр шайқаста көрсете білген ерлігімен әйгілі. Тіпті Дербісалы Айдаболұлы Абылай ханның оң қолы болған деген деректер де бар. Иә, осындай батырды бүгінде ұрпақтары ұмыт қылмай еске алып, бабаларының жасаған ерлігін мақтанышпен айтуда. Енді міне бүгін республикалық мынау әскери қоян-қолтық жекпе-жектен республикалық турнир бірінші рет сол Дербісалы бабамыздың атында өтіп жатыр. Енді бұл осы федерацияның тізіміне кіріп, жыл сайын осы уақытта өтіп тұрады. Енді оған біз ұрпақтары демеушілік жасап жасаймыз. Енді бабамыздың әруағы қолдасын деймін. Жаңа жастарға да айтып жатырмыз. Бабамыздың әруағы қолдасын. Сол жеңістен жеңіске жетсін деп. Мынау кейінгі айтқан жас ұрпаққа тәрбиелік мәні бар деймін. Республикалық турнирге еліміз бойынша 28 команда қатысты. Оғландар жас мөлшеріне байланысты 3 деңгейге сайысты. Сайыс тартысты өтті десе де болады. Бұл жарыста бағын сынағандардың қатарында Теміржан Марғұлан да бар. 60 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен бұл спортшы бәсекеде шаһарымыздың намысын қорғады. Жас кезінен спортпен шұғылданып келе жатқан Марғұлан бүгінде қаламыздағы Абадан спорт клубында шынығатын көрінеді. Жарыс өте үлкен дәрежеде өтуде. Және де өзімнің бойымды айта берсек, бойым өте жақсы өтті. Мен өзім
осы мен қарсыласыма алғыс айтқым келеді. Жарыс жеңілпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. 15 жасқа дейінгі жас мөлшерінде жеңілпаз атанған спортшылар медальдармен марапатталса, 16 жастан жоғарғыларға белдікпен бағалы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылар бұл турнир жылда дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады деп сенім білдірді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.